Мен Японияда оқиын айтып бердім оға. Мен Япон баратса, Японияда командар қашпайт, мен баратсам қашат. Елес әттірілі Японияда, дағы айтып қойын, Япон керемет сыры деген кітабым қайрадан жаңадан шықты. Екі күн болды, бірақ 2018 деп шығарып қойыпты, адашқан бойдан. Ошо жерде Японияда командар жүре береді. Бірінші жолы командарды көргенде жүрегім шығып қалған. Алдында командар келеді. Қараңғыда келеді. Елестет көр. Командар. Бұл жағым дуал. Қача алмаймын. Бұл жақта машиналар. Не қылам деп атсам, командар менен менің ортамда бір кемпір келеді. Мынтип араң басып. Мен қобір жағына мант беремін, буйтап кетемін. Мұны кемпір қантеді деп жүрегім шығып қалды. Бір уақытта командар кемпірдің жанына келгенде бұрылды дағы, жанымдан машиналар алып өтіп кетті. Ертесі мен әркімге мақтанғаным айта кетейін, мен қаман көрмедім, қырғыздар айтты, қойшы, көрдім шынды ойлаймын, мен өтіп кетті, шардарлар өле жүреді екен. Бангладеш айтсам, алда таңғалды, Филиппинде айтсам, бұл да таңғалды, Япондарға айтсам, бірін бір қарап күліп қойды, несін айтасың дегенде, көрсе, ал жерде қаман көрдім деген, алайда торпоқ көрдім деген, деле сөз екен. Қамандар, мен жаңадан барғанмын да, бірінші жолы көрсем екен, қамандар шардарлар өле жүре береді екен. Ошондон баштап, мен бір дегенді байқадым. Қамандар Япон келетсе қашпайды, мен келетсем қашады. Неге білесіңдер ме? Япондар жаман ойлап айтқан қаман жөнінде. Қаман менен Японның ісі жоқ, Япон менен қаманның ісі жоқ. Келісім түзіп алғандай. Ұшыншалы ішеніш бар, бірақ мен қырғызмын да. Қаманды көргенде сразу жаман ой келеді. Не қылсам екен қазір, бірін ташты қармасам, тегесін ішке бір дедім, кішіне керек, мұны осын башқа қойсам, тегесінен қашып кетсем, мұна жерін пенеп тұрсам тиісе керек, ошол ойды қаманда түсінеді екен, елестет көр. Адам мұндай тұрсын қаманда түсінеді екен. А мен көргенде тұлт етіп өліп кетеді тоқойын арасына. Ошон үшін жаман ойлы болсам, бар жақсы болады. Ең чоң құрал бар ғой, бұл адамды сүю құралы. Шында өле ғайылдарды сүйгілеу мен әлі машина айдағандар. ғайылдарды қармайды, қармаса да қой беру еді. Мен үшін ұққандан баштап, байқұш ғайылдар болмаса жолда қырсық болады әлі. Не балекет болады әлі. Ұшылар бар үшін мұйзам сақталып отырады. Ұшылар бар үшін бізден шымакерлер кісіні өздерін қармау атады. Ұшыл бойынша бір оқиған ұқтығар өлі. Өзбек бір туғандарда бір анекдот айтып жүреді. Бір қырғыз дейді, таксист. Бразилияда өткен бір конкурсқа қатысып тұр. Жарысқа. Тез айдаш бойынша, анан Шумахер менен қырғыз финалға шығып қалды. Анан бір уақытта бір 200 километрге Шумахер абдан тез келіп тұр деп, арқасынан бір минуттан кейін қырғыз келіп тұр. Анан таң қалып сұрап тұрды. Бірінші орынға деп тұр, 200 мың доллар деп тұр. Екінші орын келген қырғызға 10 мың доллар деп тұр. Таң қалып тұрып, қандай болып кетті бұл? Біріншіге 200 мың, екіншіге 10 еле мың доллар екен десе, бірле сыйлық бар, екіншісі мұндай еле сыйлық десе, е, оны маған мұрдарға айтпайды біліңдер, мен келіп бір өлі тастаған секілді біледі деп қойды. Ошон үшін, ұшыншалық бір шүгір айталы, ұшыншалық бір адамдар туралы жақсы ойлайлы, мен машина айдағандан бері ғайелдерді жақсы көріп қалдым. Қайылдарды айтам, байқұш бұлар болмаса мұйзамды сыйлап айтылек, біз өте бір мұйзам сыйлаған елі болып атамыз. Деген сайын қайылдар мені же қармауайды, қармаса да қой бергеді. Болғанда дағы кейде түшіріп әлі бара беріңіз, бара беріңіз деп қой береді. Шында адамды сүйгін әлі кейін аялыңа сүйікті боламын десең аялыңды сүй. Аялды қаншалық сүйсем, аялдан ошончолық сүйе аласың. Аял бір есе қайтарып бермейді, 10 есе, 100 есе қайтарып береді. Сен аялды сүйсең, аялдан 10 есе, 100 есе сүйе береді.